Хабарым жалғастырамыз. Ақтөбеде жаңа туған сәбейін 60 мың теңгеге саудылаған әйел сот алдында жауап бере бастады. Бөбекті бауырына басқысы келген әйел мен екарада делдал болған сотталушының құрбысы да айыпталушы орындығында отыр. Олардың бәріне тағылған айып біреу. Оны жолымен кәмекке толмағанды саудаға салып, сату жолымен қаржат тауып, Алдусакова болса, кәмекке толмаған адамды саудаға салып, сатып, алу жолындағы іс-әрекетін жасаған. 33 жастағы Жанна Қаласованы жүкті кезінде жігіті тастап кеткен. Пәтер жалдап жұмыссыз жүрген ол перзентханадан шыққан бойда баласының жетімдер үйіне өткізбек болыпты. Негізі үлкен ұлында кезінде осында өткізген екен, сөйтіп ол ойын құрбысымен бөлсет. Ақыры танысымен ақылдаса келе бөбегін тірі жетіметкеннен гөрі баласыз біреуге берген жөн деп ұйғарған. Баланы асырап алуға келіскен 55 жастағы әйел 60 мың теңгені бергенін растап отыр. Ол қаншама жылдан бері екі келіннің бала көтер алмай немереге зар болғанын айтады. Ал ақшаны босанған келіншекке көмек ретінде ұсындым деп ақталуда. Саудаға түскен 3 айлық сәбиге әділ деген есім беріліпті. Қазір ол жетімдер үйінде. Мен оны толық семьяға отбасына бердім келді. Анасы бар, әкесі бар отбасына. Өзінде әкем шешем жоқ болғасын, баламын дейді көрмесін дедім.